Қазақстан ядролық полигонды жапқан, ядросыз аймақ құрған тарихи тұңғыш ел. Ел егемендікке бір табан жақындап, еңсесін енді тіктеген бойда атом қаруынан бас тартты. 1991 жылы қасіретті Семей полигонын жабу туралы қаулы қабылданды. Осылайша елді дүрліктіріп, жерді сілкіндірген жарылыс аймағына 29 тамыз күні қара құлып салынды. Сол себепті бүгінгі дата тұтаста елдің қайғы қасіретінен сыр шертеді. Жыл сайын тыйыш ашқан аумақта әскери борышын өтеген жандар жора жолдастарын еске алу үшін бас қосады. Қазір ағайын ядролық полигонда сынақтарға қатысқан жандардың ескерткіш алдына гүл шоқтарын қоюда. Жарылыстардан жан тапсырғандардың саны белгісіз, бірақ үшінші ұрпаққа дейін кесірі тигені мәлім. Жұмабай Әкішев жарылыстарды өз көзімен көрген азамат. 1970-72 жылдары зейнеткер, Курчатов жабық гарнизонында отан алдындағы борышын өтеген. Біз енді сол арада Курчатовты ГСМ салдық, стройбатта болып. Скалаттар салдық, неше түрлі дүниелер салдық. 71 жылы август айында 600 адам бірден ауырып бір күнде 4 рота бір шасты палатный системаға айдап шығып, соларға 600 адамды әкеп тығып, сыртын двойной колючий проводымен қоршап, арасында автоматпен солдат жүріп, ешкімді кіргізбей шығармайды. 2 айдан артық жатып шықтық. Ендігі кезде осы зардап шеккен азаматтарға аз да болса үкіметтен бір көмек болу керек қой. Мына соғыс ардагерлеріне теңестіріп деген сияқты. До взрыва осталось 3 секунды. 2 секунды. 1 секунда. Взрыв. Ешбір ескертусі жасалған алғашқы жарылыс 1949 жыл. Шырты ұйқыда жатқан ағайынның зәресі зәр түбіне кетті. Содан кейін 89 жылға дейін аумақта 465 рет дүмпудің дыбысы естілді. Соңғысы 19 қазанда болды. Бұл күн мұқылмауға тиіс адамзат тарихындағы қасірет қой Қазақстанның. Сол енді қалған азаматтарымыз аман болсын, мұндай қасірет болмасын, Қазақстанда жақсылық болсын. Біздің қоғамдық бірлестік 2016 жылы құрылған, қазір 250 адам бар. Қасіреттің қақ ортасында болған азаматтардың бүгінде тек 28-і мемлекеттік жәрдемақы алады екен. Алдияр Айтбаев, Вадим Ударисов, МТРК.